Ресейдің қарулы күштері Донбастағы Украин мектебінің бірін жарып жіберді. Оқиға түнде болғандықтан зардап шеккендер жоқ. Әскери операция жасап жатырмыз деген Кремль бейбіт тұрғындар мен гуманитарлық нысандарға тиген жоқпыз деп еш айыпты мойындамайды. Ресей Луганск пен Донецк облыстар орналасқан Донбасты толық бақылауына алғысы келеді. Себебі ол Украинаның шығысындағы өндірістік өлке. Осы жер үшін талас ғасырлар бойы жалғасып келген. Бірақ бұрын соңды жергілікті халық осынша зардап шегіп, қынадай қырылған емес. Я сам ее заканчивал. И сам присутствовал еще, когда здесь... Тұрғындардың дені осы мектепте білім алды. Менде осында оқығам, жиі келіп тұрам. Басқыншыларға сөз жоқ. Өздері ақмақ болған аздай, біздің мектепті қиратудың не керегі бар? Да, мы учились дистанционно, но... Біз қашықтан оқыған едік. Соғыс аяқталса, мектепке жиналамыз деп ойладық. Енді барар жерімізде жоқ.